Қадырмен көрермен, біздер өзіміздің таңғы мерейлі эфирімізді жалғастырамыз. Және де бүгін бізде өте ерекше қонақ. Шегеге тұру және ойын тренинг маманы, коуч Жанна Мұзданбек қызы. Қонақта қош келдіңіз, Жанна ханым. Саламатсыз. Қайырлы таң, қалыңыз қалай? Өте жақсы. Өміркеңіз қалай? Өте керемет. Тамаша, Жанна ханым, құлпырып отырсыз. Енді және де біздің студиямызға құр алақан емес, кереметтей трансформация психологиялық ойынды алып келіпсіз. Керемет, бізге қатты қызық болып отыр, өз басыма қатты қызық болып отыр. Енді дәл осы ойыннан бастайықшы. Жалпы трансформация ойыны дегеніміз не? Психологиямен қандай байланысы бар? Көбінесе дәл осы сұрақты көбінесе қоятын адамдардың бәрін көбі қоят осыны. Бұл балшылық па деп сұрайды. Енді расымен де мынандай карталарды көргенде адамда бірден түсініп қалады, бұл балгер ме деген секілді. Балгер ме, әлде не зат, мынау дейтін исламға да жатпайды дейді, дінге жатпайды деген әңгімелер болады. Ол олай емес. Бұл психологияға, дәл психология просто көмекші. Себебі адамдары психологқа келгенде, олардың әңгімелері көбінесе жарыспай жатады. Қиналып айтады. Бастай алмай жатады. Иә, басы жоқ айтады. Иә, менде бір бар еді, ну деген осындай әңгіме. Иә, дейді, басы бар, аяғы жоқ дегенде, или ортасы бар. Байланыс орнатып алмайды. Сол кезде сен ол адамды өзіңе тарттыру үшін, ол адаммен қызық сөйлесу үшін, жайлап әкелдіру үшін, оның қиын қандай негативпен, қандай қиыншылықпен келген, қандай қорқынышпен келген көрсету үшін осындай трансформационды карталарды бересің. Түсінікті. Сонда қысқасы, бұл трансформациялық ойын психологтардың құралы болып тұр ғой. Клиентпен алдына келген емделуші адаммен қарым-қатынас орнату негізгі көпірі. Енді бұл ойынның артықшылықтары қандай сонда? Артықшылығы бірінің бірін айтып отырмын ғой. Ең бірінші, сіз бұл психологқа келгенде, сіз ашылуға көмектесесіз. Бірден ашыласыз, бұл бірінші артықшылығы. Екіншісі, қайталмайтын дүниелердің барлығын қопарады. Сол арқылы шығарады. Сонда даже адамдар айтады осыған келіп, мә, менде мұндай бар екен ғой. Осыдан карталардан шығарады да, сен сұрайсың ғой. Бұл не туралы, саған не көрсетіп тұр, не айтып тұр дейді. И сонда адам ойланады. Менің кішкентай кезімде осылай болды ғой. Өзі тіпті білмеген. Сөйтіп ол адам бұлған жасқа қарамайды, әр жасқа да бара береді. Маған мысалы 15 жастан бастап 60-қа дейін точно келеді адамдар. Енді практика жүзінде, тәжірибе жүзінде кірістік, Жанна ханым. Яғни бұған бізге трансформация ойына өзінің картасы керек. Иә, өзінің картасы. Картада қандай мына қыздар бейнеленген? Түсіндіріп өтесіз бе? Аха, эфир алдын сіз айттыңыз, бұл өмірдің басы дедіңіз. Адам мысалы өмірге келгенде ол бастамасы ғой. Бұл тап-таза, ақ бұлақтай, ақ қағаздай келеді адам. Ешқандай установка дейміз, ешқандай қиыншылықсыз, просто өмірге үлгіліп келеді. Үнгәліп келеді, болды. Содан кейін ол адам өмір келгесін. Оның кішкентай кезеңі олады. Өмірде көретін атанасын танысады, мектепке барады, садикке барады деген, бала бақшаға барады дейді. Ол біздің кішкентай мерзіміз. Міні, кішкентай. Тамырлардың ең жайып жатып. Міні, осы тамырларымыз. Содан кейін бізде енді одан кейін балалар ұрсады, бір-бірімен ұрсады болады, мектепте болады, үйде де болады, енді әр жағдай ғой, ол бізде сосын содан кейін өзінің эмоциясын шығармайды, қорқыныштар пайда болады. Ол бізде картада үңгір есебінде бейнеленген. Үңгір есебінде бейнеленген, оны біздер қорқыныштар деп атаймыз. Одан кейін қорқыныштан кейін енді қорқынышы бар, өзінің сомнениесі бар, өзі көп затты адам айта алмайды. Сол кезде ол эмоцияларын өзінде ұстап қалады. Ол мені адам өзін-өзі. Эмоция, өзін-өзі жабық. Жан дүниеде жинала береді. Жинала береді, отыра береді, отыра береді, болды. Енді содан кейін біз енді түсінуіміз керек қо, шығуымыз керек қо. Ол шығу үшін біздер қандайды осы тәсіл жасауымыз керек. Жол іздейміз. Іздейміз, тәсілін іздейміз, көрдің бе, мені өзінің жолымен, өзінің деңгейімен келді. Сосын ол тәсілдерді мен тапқаннан кейін адам не жасайды? Қолға алады, өзін-өзін қолға алады. Одан кейін қолын алған кезде адам ашылады міні. Сол кезде қорқыныштарды да шығарады, травмаларды да шығарады, реніштерді де шығарады. Соның бәрі біздің ресурс деп аталады. Ең соңғы қорытынды кезең босайды. Босайды. Жан дүниесі тамаша. Енді мынадай бір тас бар, иә? Иә. Бұл тас не үшін алып? Ойнап көрейікші ойынды бастап көрелік. Бұл ойынға кірердің алдында. Вообще ойынға болсын, шегеге болсын, келердің алдында сен өзіңнің запросыңмен келесің. Өзіңнің кәдімгі шын дүниеде не қалайтыныңмен келесің. Сол мынау
көбінесе осыны лақтырғанда, мысалы, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4 ол сенің қорқынышың, сомнениең әртүрлі. 5 пен 6 ол керек. Ол сен точно сенің запросың болу керек. Өзіңнің қалайтын. Шын, кейбіреулер айтады, мен ақша жағымен келіп тұрмын дейді. Бірақ ішінде басқа жақпен келіп тұр. Ол бәрібір сені ойынға кіргізбейді. Ол бірінші ойынға кіргізудің кілті дейді. Деп айтуға болады. Енді жалпылама сұрақ қоялық, 2023 жыл бізде қалай өтеді деген сұрақ. Иә. Ол енді дәл олай сұрақ қарамайды. Қарапайым, иә, енді әрбір адам жеке өміріне қатысты дүниесін қояды. Өзіңізге, өзіңізге байланысты сұрақ қоясыз. Ол сіз 23-ті үлкен мағлұмат ретінде алып тұрсыз, үлкен 23 қолын. Мен сізге не нумерологияда емес, бұл суицайда емес, бұл тек өзіңіз жайында сұрайсыз. Мысалы, сіз өзіңізге байланысты бір ұрайса, қандай сұрақ қойғыңыз келеді, қойуға болады. Қазір менің ойыма түсіп тұрғаны, шығармашылығын қалай өркендейді. Ал лақтырыңыз қалай. Неке, қазір мені көрмен, мына тасты қазір осылай бірге лақтырып көреміз. Көрейік, ал, бисмиллай. Шын, өзіңіздің қалауыңыз. Алты түсті, иә, себебі. Тамаша, көрейік. Енді одан кейін жақсы тасты лақтырдық, санды алдық. Енді кезек картыда. Бисмиллай, танып көрейік. Карта орысша, бірақ енді біз оны қазақшаға аударайық. Аха, яғни картадан бұнда орысша жазылған некен, бұны аударайық. Бұл жерде қандай өз бойыңыздағы кемшіліктерді түзегіңіз келеді деген сұрақтыр. Қандай? Қандай дегенде енді білмеймін тіпті. Мысалы, мен көбіне көп қаражатты қолға алғанда, қаражаттың қаражатқа байланыс сауаттылықты арттырғым келеді. Менің бір минусым деп білем. Мысалы, көбіне қазір трендте ғой айтып жүр, қаржылай сауаттылыққа жет барлық адамға. Яғни әр нәрсені, әр нәрсеге үйлестіру, мынаны мынаған білем, мынаны мынаған білем, жоспарлау жетіспейді деп ойлаймын өзім кейде. Иә. Хорошо. Енді осы, біздер тек қана бастамасы жасап жатқанбыз, жай ғана өтіп жатырық қой. Біздер ішке қарай да конца кіріп жатқан жоқпыз. Тек қана мен сондықтан сізге просто әрбір картадан бере берейін. Тек бетін. Тек әрбір картадан. Бұл сіздің кішкі жағдай, кішкентай кезіңіздегі болуы мүмкін, әлде қазіргі кезіңіздегі болған бір оқиғалардың біреуі болуы мүмкін. Қызық екен. Картаны көрсетіңіз. Бұл мынадай сурет шықты. Бұл сізге не айтып тұр? Бұл әже, немесе мынау ана жылулық. Иә? Анасы мен баласы. Сізге ол карта? Иә, өткені менің анам басқа қалада қазір. Иә, ал қазір мен басқа қалада. Екеуміз екі қалада жүрміз. Сол қағыныш бар расымен де. Енді біздер кішкене қорқыныштан қарайық, ол не екен. Так, өте қызық екен расымен де, карталар айттаяқ барлығын тауып жатыр. Қорқынышты қанеке көрейік. Мынадай сурет шықты. Неден қорқасыз? Не айтып тұр ол сізге? Бұл білмеймін, бір нәрсе бүлдіріп қойған, тентектік жасап қойған баланың ұсқынына ұқсайды, ренжіп тұрған бала. Қай кезде ондай болды сізде? Есімде жоқ, шыны керек, Жанна ханым. Кішкентай кезімізде көп бүлік жасап, мамамыздан ұрыс естіген кезіміз, есімде компьютерлап қойған кездерім болар. Так, неге? Ооо! Менің ең ұнатпайтын нәрсем бұл ыдыс жуу. Ыдыс жуу үй шаруашылығына қатысты нәрселерді көп мен шақтыра бермеймін негізінде. Тамаша, көрейік. Аха, түсінікті. Мына картада былай делінген екен. Сіз күніңізді өзіңіз жоспарлауыңыз керексіз. Яғни күніңізді, әр күніңізді өзіңіз қолға алуыңыз керексіз, билеуіңіз керексіз. Және де ең бастысы эмоциямен өзіңіздің өміріңізге билік алыңыз дейді. Сіз осы жаңағыны айтып отырдыңыз ғой. Маған жоспар жетпейді. Иә, жоспарлау жетпейді. Эмоциямды шығаруды жетпейді. Міне. Сізге соның бәрін айтып отырмын. Тамаша. Бұл бізде қорытынды нүктесі болды, иә? Қорытынды нүктесі. Керемет. Бұл тек басы ғана. Енді керемет деген, расыменде ішкі жан дүниеде сақтаулы, құлыптаулы көп нәрсені біздер айта бермейміз. Адам болғаннан кейін көп нәрсені шығара бергіміз келмейді, мойындағымыз келмейді. Бұл трансформация психологиялық ойыны, соның барлығын ақтарып береді. Керемет. Енді трансформация ойынмен қатар сіз көзімді түсіп отыр, шегелерді бірге алып келіпсіз. Енді
чьи техника сақалай көмектеседі адамға? Осыған тоқталайықшы. Трансформационный ойын мен шеген айырмашылығы бұл сіз мынау ментальны түрде, мыйдың жұмысымен. Тек ішіңізгі дүниені шығаруға болады. Шеге ол дейтін, ол сізде ауру арқылы, қорқыныш арқылы шығарасыз. Қадыр мені көрімен, мінекей біздер қазір сақадай сайтырмыз. Таңымызды осындай қызықты шегеге тұру әдісімен бастаға алыша тұрмыз. Кішкене қорқыныш бар, дегенмен де Жанна ханым маған сендіріп тұр, қорқпаңыз деп. Жалпы Жанна ханым, көбіне адамдар бұл шегеге тұрғанда қандай эмоция көрсетеді? Ең бірінші эмоциясы, дәл айтқан, сен айтқандай қорқыныш. Қорқыныш, фобиясы болады ғой. Мынандай енді өздеріңіз ойлап көріңіздерші, қадір мен көрмеймін, мына бір кәдімгі біздің, мысалы, партаға үйде қағып жүрген шегелеріміз. Осыған тұрудың өзіне, білмеймін, жүректің біраз батылдығы, батырлығы қажет деп ойлаймын. Мен бірақ барынша сіздер үшін, сіздерге көрсету үшін барлық батылдығымды жинап, қазір тұрып көруге тырсам, әрине. Қанеке, көрейік енді. Өзің айт, мен тек оқырмандарым үшін тұрып жатырмын. Мен тек қадірменді оқырман сіздер үшін ғана инеге тұрып жатырмын сол себепті. Біздің эфирді жіберіп алмаңыздар. Қалыпты демаламыз, барлығы жақсы. Тек солай ойлаймыз бұл. Сол ғана ниетпен. Қадірмен көрмен расменде табанды ауыртады дегенменде бұл ауыру соншалықты қатты емес. Шыдауға болады. Өзден саулығыңыз үшін барлығына барасыз деген үміттеміз. Сол себепті расымен қазір менің аяқтарына қан жүгіріп жатқан сияқты. Барлық тамырлардың бәрі қозғалады ғой. Оның бәрі миға барады. Қадірменді көрермен, осымен біз сіздермен жаңа ғана шегеге тұрдық бірге. Расымен де өте әсер қатты екен. Кішкене басында ауырсыну болды, дегенмен де одан әрмен қарай жеңілдеу байқалады. Жеңілдеу сергіп қалады екеміз таңғы мезгілде. Әсіресе ұйқымды шайдай ашты мына бір шегеге тұру. Сізге рахмет айтамыз, Жанна ханым. Өрістей беріңіз, өрлей беріңіз. Кереметте осындай коуч, психология, трансформация ойынына қатысты жетістіктеріңіз көп болсын. Сізге шығармашылық шыңдар тілейміз. Рахмет. Қадірменді көрермен, осындай бір ерекше сезіммен мен қазір әлде толқып отырмын шегеден кейін. Әрмен қарай бағдарламамызды әсем әуенге береміз.